Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, ahlen ve sahlen ve merhaban bi talabil ilm. Yani bilim talabi tuşge hoş geldinizdir de bugün biz tağı da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanı men O'nun münez kulku men, O'nun sırtkı bolmıstık sipatları men tanısatın bilim mäjlislerimizde odan ara jalgastıramız. Arasında kim Allah'tın dini turalı elde bir bilimnen üleske iye bolsa, sol biz burun da kazirde aytıp jatkanımızday Paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem'nin Және бүкіл пайғамбарлардың мирасынан үлес алған болады. Және бұл ұлы мирас болып табылады. Адам осы 4 күндік дүниенің игіліктеріне бола. Мысалы, бүкіл дүниелік өмірін адамның 4 күн деп 4 бөлікке бөлетін болсақ, мысалы, орта есеппен бұл үмметтің адамдары 60 жыл, 70 жыл өмір сүреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям Менің үмметімнің өмір жасы 60 пен 70-тің арасында деген. Орта есеппен 70 жасты 4-ке бөлетін болсақ балалар, сонда 20 жылдан шықпайды екен, иә? Әр бір бөлігі 16-17 жыл, немесе 15 жылдан 16-17 жылға дейін болады екен. Енді қара. Сол бірінші 16 жылын адам мектепте білім алумен өткізеді. Не үшін? 16 жылдың есін білгеннен бастап, 4 жастан бастап, тыңда мені, ар жаққа бер жаққа алаңдама, мен тыңда. Түсінді ма? Сабаққа келдің ба? Сабақты тыңда. Сол адам 4 жасынан бастап, оны ата-анасы бала бақшасына береді. Өткені ол жерде ол осы дүниеге сәйкес осы дүниеде өмір сүретін оған қажет болатын білімді үйрене бастасын. Дұрыс па? Сөйтеді де ол сол садикке 4 жасынан кіргеннен бастап осы дүниенің білімін үйрену үшін әріп танып басқа істеп күн көруді үйрену үшін осы 60 жылдық дүниеде санап тұрсыңдар ғой, ә? Демек 16 жасқа дейін мектепте оқиды. Қандай ыждахатпен күш жұмсайды. Бүкіл уақыт соған кетеді. Азанда мектепке кетеді, түстен кейін келеді, үйге келгеннен кейін тағы да соған дайындалады. Сөйтіп мектепті бітіргенімен бірден ол не істемейді, бірден жұмыс істеп кетпейді. Өткені қанша жыл өтіп кетті? Үштен бір бөлігі өтіп кетті. Әрі бірақ ол игіліктерге жете қойған жоқ. Әрі ол осы дүниеде әлде бір орынды тауып, не істеймін дегенше тағы оқу керек, тағы ыждахат таныту керек, дұрыс па? Сөйтеді де ол 17 жасынан бастап оқуға түседі, дұрыс па? Сөйтеді де тағы 5 жыл, 6 жыл институтта, университеттерде оқиды, дұрыс па? Сол институт, университеттерде оқыған кезде ол қанша күш, қанша ақша, қанша ынта, қанша ыждахат не істейді? Жұмсайды. Сөйтетте әлгі 60 немесе 70 жыл өмірінің сөйтіп қанша уақыт өтіп кетеді? Екіден жартысы өтіп кетеді. Дұрыс па? Қалған жартысы қанша қалды енді? 35 жыл қалды, иә? Сонда анау жарты жыл, жарты өмірі мынау қалған 35 ақ жыл өмір сүру үшін. Соның ішінде оның жұмыс істейтіні қанша жыл? 20 жыл. 25 жыл. Содан кейін қартаяды да, не істейді? Үйде отырады. Не? Қайтыс болып кетеді. Сонда сол 20-25 жыл не істейді ол? Осы дүниенің игіліктерін иеленемін деп, не істейді? Талпынады. Ыждахат танытады. Ие болған нәрсесіне ие болады. Бірақ бүкіл дүниеге ие бола алмайды. Оның барлығы сосын не істейді? Қалады. Демек, адам мына осы 70 жылдық
дүниедеги ийгиликтерге бола сонша ынта ыждаха танытады экен, онда таусылмайтын, еш кашан өлмейтин ахирет өмүрү маңыздырак эмес па? Сен мына өмүрде 70 жыл өмүр сүрөсүң, содан кийин өлесиң. 80 жыл мейли өмүр сүр, содан кийин өлесиң. Мейли асып кетсе 100 жыл, 105 жыл, 110 жыл, бәрбір өлесиң. Содан кийин не басталады? Содан кийин ахирет, мәңгі өмір басталады. Өлмейсің. Адамның рухы өлмейді. Оның денесі өлгенмен рухы өлмейді. Рухы оның арғы дүниеге өтеді. Ахирет өміріне өтеді. Ол жердегі өмір таусылмайды. Бірақ ол жерде сенің бұл дүниедегі мектептегі бітірген аттестатың ол дүниеге қажет емес. Сенің ол дүниеде сен университет бітірдің ба, бітірмедің ба, ол саналмайды. Ол дүниеде сен бай болдың ба, кедей болдың ба, мәртебеге жеттің ба, акім болдың ба, патша болдың ба, ол саналмайды. Арғы дүниеде адамдар қайта тірілген кезде барлығы жалаңаш болып тіріледі. Киім жоқ үстінде. Тіпті не? Қалай анасы туған болса, солай тіріледі. Сөйтеді де барлығы бір жерге жиналады. Бәрі бірдей. Байың да, кедейің де, бақытты болғаның да, ақшалы болғаның да, ақшалы болмағаның да, мәртебелі болғаның да, мәртебелі болмағаның да, машинесі болғаны да, тіпті өзінің личный самолеті болған адамда сонсыз болмайды ода. Ол жап жалаңаш болады, басқалар сияқты. Бәрі тең болады Аллаһтың алдында. Міне сол кезде есеп хисап басталған кезде адам неден пайда алады? Адамға ең бірінші пайда беретін нәрсесі оның иманы. Яғни ол «Ла иляха илляллах» деп айтқан болса, жүрегімен соған сенген болса, соған сәйкес амал істеген болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жолына ілескен болса, онда ол жетістікке жетті. Қалай жетістікке жетті? Ол тозақтан құтылды. Ал енді соған қоса ол балалар, соған қоса игі амалдарға Аллах парыз еткен нәрселерді істегеннен бөлек, Аллах харам еткен нәрселерден тыйылғаннан бөлек, жақсы амалдарды, қосымша амалдарды тағы істеген болса, ол Аллахтың сүйіктісі болған болса бұл дүниеде, Аллахтың жақсы көрген адамы болған болса, онда ахиретте ол ең мәртебелі адамдардан болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ондай адамдар туралы көп айтады. Солардың жеті түрлісін айтады. Қиямет күні, Аллахтың аршысынан басқа аршы болмаған күні, жетеуін Аллах тағала өзінің аршысының көлеңкесіне қояды дейді. Ол жүрегі мешітке байланған адам. Кішкентайынан дінде өскен адам. Және сол дінге амал еткен адам. Әділ патша болған адам. Сол сияқты басқа да сипаттарды айтады. Ол сипаттардың барлығына ие болған адам жоғары мәртебелерге жете береді. Және сондай жоғары мәртебелерге мумин адам жетеді жәннатта, оның бөлмелері анау жоғары ғадын жәннатында болады. Жәннаттың төменгі бөлігіндегі муминдер, олардың үйлерін жұлдыздарды біз қалай көреміз бұл дүниеде? Дәл солай қарайтын болады. Ал енді өзің салыстыр. 60 жылдық немесе 70 жылдық дүние үшін ыждаха тантуға күш қуатын жетеді екен, ал енді мәңгі өмірге не үшін ыждаха тантпасқа? Өйткені бұл өмір таусылып қалады, ану таусылмайтын өмір. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не деген? Қандай адам ақылды адам дегенде пайғамбарымызға? Ақылды адам ахиретке дайындалатын адам деген. Яғни анау мәңгі өмірге дайындалатын адам, сол мәңгі өмірден өзіне үй салатын, сол мәңгі дүниеден өзіне мәртебе істейтін, сол мәңгі дүниеде өзі не салихалы адамдар мен биікте Аллахтың алдында мәртебелі орында болуға тырысатын адам, міне сол ақылды адам. Ал енді бұл дүниенің алдамшы 60 жылдық, 70 жылдық мына қамшының сабындай болған қысқа өмір үшін бүкіл күш жігерін жұмсап, ынта ыждақатын жұмсап, дінді арқасына лақтырып жіберген, Құранды арқасына лақтырып жіберген, намазды арқасына лақтырып жіберген,
Tipti la ilahe illallah Muhammed Resulullah degen sözdü arkasına laktır jibergen men osu dünyada iyilikke jetemin baktı bolam degen adam nindi baktsız, nindi sorlu jäne nindi akılsız adam. Balalar biz onday bolmamız kerek. Jäne biz osu mäjiliske jinaluumuzun da sebebi ne? Biz osu mäjilistere jinaluumuz sol amaldardı üyrenip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga ilesip sol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in birge mängu ömirde sol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in jäne onun sahabalarımen birge bolu. Al endi balalar, eger senin niyetin, ıntan, jigerin barlığı en aldımen bolaşaq ömirge, ahiretke, Allah'tın dinine көмектесуге соған ұмтылатын болсаң, онда тіпті бұл жердегі, бұл дүниедегі әлгі айтқан мектепте оқуың да, университетте оқуың да оның барлығы саған сауапты болуы мүмкін. Қандай жағдайда? Егер сен сол жақсы оқуың мен, жақсы ынта жігерің мен жақсы мұсылман боламын. Мен әдепті мұсылман боламын. Мен осы дүниеде әлдебір игіліктерге қол жеткізсем, соны мұсылмандардың игілігіне Allah'tın dinin ulgaytu üşin, Allah'tın dinin taratu üşin, adamlardı jaqsılıkka şaqıru üşin küş jigerimdi jumsayım. Baskalarga ülgü bulam sonum men dep, eger sonday niyet kılatın bolsan, kıyamet künü osı dünyede tırsqandarın zaya ketpeydi. Sonduktan da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne dep aytkan? İnnamal a'malu bin niyat degen. Bükül amaldar niyetke qarap ölşenedi. Her bir adamga özünün niyet etkeni boladı. İki adam okuydu. İki öde beske okuydu. Mektepte. Bir adam mektepte beske okuydu. Maksatın ne dese, benim maksatım osunday jaksı beske bitirip, diplomğa iye bolıp, okudu bitirip, bay, kuatlı bolu. O ne istesin sosun bay bolu? Şimdi bay bol, bayar adam bay bolısı geledi. O jaksı adem ömür sürgün geledi. Жақсы машине мүмкін келеді, жақсы тамақтар жегім келеді дейді. Ал екінші адам дәл сондай жақсы оқиды. Одан сұрасаң, сен не үшін жақсы оқып атсың десе, ол айтады, мен де бай болғым келеді дейді. Ал саған не үшін байлық керек десең, ол айтады, мен бай болсам, онда адамдарға көбірек пайдам тиеді. Мен оқымысты болсам, адамдарға игілікті үйретемін. Мен егер жақсы оқитын болсам, Аллах маған осыны нәсіп ететін болса, және сол арқылы игілікке жететін болсам, мен мұсылмандарға көмектесем. Және мен ислам дініне көмектесем. Сөйтіп Аллахтың разылығын алуға тырысам. Мешіттер салам. Жетімханалар, жетім балаларға арналған жетімдер үйін салам. Мектептер салам. Аллахтың дінін үйрететін адамдарға көмектесем. Деп сондай жақсы ниет қылатын болса, оның ниеті қандай? Әлгі адамның ниеті қандай? Екеуі Аллаһтың алдында бір ма? Әрине бір емес. Анауның ниеті бойынша ол Аллаһқа ешқандай қатысы жоқ адам. Ал әлгі адам, ісі әлгі адаммен бірдей болғанымен ниеті басқа, Аллаһқа жақын адам. Сондықтан да балалар, кез келген істі істеп жүрген кезде біз ниетімізді түзу етіп жүруіміз керек. Аллаһ үшін Allah'tın dini üçün, ahiret üçün de. Sonda sen sabahka kelatkanında da, meşitke baratkanında da, mektepke sabahka baratkanında da, birevge kömektesip jatkanında da, joldan älde bir nerseni alıp jatkanında da, solardın barlığına sen ne isteysin? Sawapka ie bolasın. Tipti dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kisige, sen özünün äyelinin ağzına tamak salsan, soğan da sawap alasın dedi. Өйткені Аллаһтың дінінде Аллаһ үшін істелген кез келген іс ол не болады? Сауапты іс болады. Аса жоғары Раббымыздан біздің ниетімізді түзу етуін сұраймыз. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның сүннетіне ілесуімізді нәсіп етуін сұраймыз. Және шын ықыласты, таза ниетті мұсылмандар болуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Субханака Аллаһумма ва бихамдик. Ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илайка.